Армысыздар, құрметті достар, бүгін сіздермен ипотекалық дәрігер Рүстем. Бүгінгі тақырып үй құжаттарынан кететін қателіктер. Яғни актуалды тақырып десек те болады. Көптеген азаматтар мысалы ипотека үй рәсімдеп, оны жаңағы үй тауып, оны бағалау көрсеткішінен өткізіп, то есть жаңағы оценка жасатып, банкке бүкіл құжаттармен келгенде бір келеңсіз, қолайсыз жағдайларға ұшырап жатады. Яғни үй құжаттарының қандай да бір жаңағы кадастрлы нөмір дейді, адресі сәйкес келмей жатады. Қараңыздар, достар, тақтаға назар аударыңыздар. Негізгі үй құжаттары форма 2, яғни бұл справка обременений деп аталады. Бұны банк ең негізгі назарға аударатын құжаты осы болып саналады. Кез келген банктың форма 2-ны қалай алу керек, оның жолдары менің осы YouTube каналымда бар, оны қарап шықсаңыздар болады. Яғни бұл справканы үй сатып жатқан азаматқа да, кейін сіз үйді сатып алған кезде де ол құжат міндетті түрде керек болады. Ешқайда шықпай, Егов сайтынан оны алуға болады. Ары қартай, үйдің техпаспорты деген болады. Яғни технический паспорт. Ол жерде үйдің этажы, бөлменің квадратурасы, кадастрлы нөмірі, количество составляющих, солар бәрі жазылып тұрады. Оның кейінгі құжат үй құжаттары. Үй құжаттары әртүрлі болуы мүмкін. Договор купли-продажа, акт ввода в эксплуатацию, акт дарения, акт наследства, соттың шешімімен алынған үйдің құжаттары да. Осы үш құжатқа негізі назар аударады. Яғни үйдің құжаттарын жаңағы юридически жағынан тексеру, жаңағы барлық нелер бір-біріне сәйкес келу үшін осы үш құжатқа назар аударады. Ең бірінші құжат мына форма 2. Осы форма 2-ны алады да, яғни банк қызметкері болсын, жаңа менеджері болсын да, мына техпаспортпен салыстырады. Яғни форма 2-да, техпаспортта мына үй құжаттарындағы мына кадастрлы нөмір сәйкес келу керек. Яғни кадастрлы нөмір жаңағы қалаға, ауданға, ауылға байланысты осы үшеуінде де бір кадастрлы нөмір болу керек. Мекен жайы сәйкес келу керек мына үш құжаттың, көрдіңіздер да. Мысалы там техпаспортта там ескі техпаспорт болса, мекен жайы басқалай болуы мүмкін. Мысалы қазір Нұр Сұлтан қаласында Алматы ауданы екіге бөлінді ғой, Байқоңыр, Алматы деген сияқты. Сондай қателіктер кетеді. Форма 2-да Байқоңыр деп тұрады да, ал техпаспортта Алматы ауданы деп тұрған сияқты. Сондай көшелердің қателік кетуі мүмкін. Сонымен қатар мына количество составляющих дейді. Техпаспортта ол дегеніміз жаңағы қанша бөлмеден тұратыны. Мысалы, екі бөлмелі квартира, ол жерде жаңағы коридор кіреді, санузел кіреді деген сияқты, кухня, солар, көрдіңіздер. Мысалы, екі бөлмелі пәтерде жаңағы екі бөлмелі пәтер, кухня, жаңағы коридор, бесеу болуы мүмкін да, количество составляющих, яғни общий комнатаның қанша екені. Ал формада бада ол басқалай көрсетілуі мүмкін. Көрдіңіздер, соның бәрін өзгерту керек. Яғни ол қандай жағдайда өзгеруі мүмкін, жаңағы бөлмелердің саны. Егер ол бір перепланировка жасаған болса, мысалы бір үлкен бір бөлмені алады да, екіге бөліп тастайды, екі бөлме жасап алды да, по факту екі бөлме, былай келсеңіз, техпаспортта форма 2-да там бір бөлмелі пәтер деген сияқты, көрдіңіздер да. Бұрын бір бөлмелі пәтер болған, оның қазір кухня, студия жасап жіберді деген сияқты. Соның бәрі заңдастырылу керек, соның бәрі мына техпаспортқа, форма 2-ға енгізілуі керек да, чтобы ертең сіздерде келеңсіз жағдай болмас үшін. Одан кейін этаждан қате кетуі мүмкін. Иә, мысалы по факту үй 6-шы этажда орналасқан бөлме да, техпаспортта 7 деп қате кетуі мүмкін. Міне, отпечатка дейді, отпечатка там. Сондай келеңсіз жағдайда туындамау үшін осы құжаттардың бәріне қарау керек. Ары қартай, шаршы метрінен кейде қате кетіп жатады ғой. Мысалы техпаспортта үйдің бір жаңағы үйдің квадратурасы 50 болса, форма 2-да 51 де бір деме деген сияқты мысалы да, өйткені перепланировка жасау мүмкін, сондай өзгерістер болуы мүмкін. Сонан кейін мынандай сұрақтар қойып жатады жаңағы. Бұл қателікке біздің не басымызды ауыртамыз? Оценка жасады ғой. Оценщик неге қарамады деген сияқты да. Оценщиктің негізгі жұмысы, мен сіздерге достар айтайын, үйдің құнын, яғни үйдің бағасын шығару ғой оның жұмысы. Ол аса қатты мына үйдің құжаттарына назар аудармайды. Яғни қандай да бір қателіктеріне көп назар аудармайды. Бұлардың барлығын сіз жаңа үйді сатып жатқан адамның копиясын алып, мамандарға келіп, алдын ала тексертіп алып, оның кейін барып оценка жасатып, оның кейін банкке ипотека рәсімдеуге келсеңіз, уақытыңызды үнемдейсіз. Құрметті достар, бүгінгі тақырып осы. Қолданыңыздар, лайктарыңызды аямаңыздар, менің каналыма міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Болашақта бұдан да күшті-күшті тегін ақпараттар осы каналда болады. Сау саламат болыңыздар.